Отан әр адамның жүрегінде. Отанды сүйу әр азаматтың борышы, парызы. Менің кіші отаным – менің туған ауылым. Туған ауылымның тарихын білу мен үшін үлкен мәртебе. Қарақыстақ киелім екен. Әр тасы, әр жотасы, әр сай саласы шежіреге толы. Тарихы тереңде жатыр. 20-ші ғасырларда Қарақыстақ қалашығы болған. Осыған дейін осы қалашықтың 7 қарауыл төбесі сақталған. Ол тарихи археологиялық ескерткіштердің қатарына жатады. Қала аңғарын тас дәуірінде де адамдар қоныс етсе керек, осы өңірден сақтардың 30-дан астам қорған төбелері табылды. Қарақыстақ қаласы 7-8 ғасырлар түйісінде пайда болған төрткүл қорғандарынан табылған қыштан, күмістен, алтыннан жасалған әшекей бұйымдар айғақтайды. Қалашықтың орны әлі де бар, бірақ оған археологиялық қазба жұмыстары жүргізіле қойған жоқ. Дегенмен, қорымдардан табылған таңбалы айшықты жазуы бар балбал тастар, құмыра ыдыстар, тұрмыстық және жауынгерлердің қару-жарақтары қала халқының сауда-саттықпен айналысқанын және өздерін сыртқы жаулардан қорғағанын айғақтайды. Тортай би Күсейұлы, Таршолақ ауылындағы ел қадірлеген көсем. Көсем сөзге шешен, сөзі мірдің оғындай қанай руының сәуегейі Күсейдің отбасында 1845 жылы туылған. Жасынан әкесі жанынан тастамай, қай жерде жүрген, қай жерде даушар болса, сол жерге бірге ала кетеді екен. Би өзіне түскен малды жетім жесірлерге бөліп беретін болған. Тортай Күсейұлы өле өлгенше біреудің ала жібін аттамай, әділдігімен, шешендігімен Шағай, қала берсе Ботбай, Шымыр, Сиқым елдеріне сыйлы кісі болған. Тортай би 1918 жылы қайтыс болды. Оның ұрпақтары Ташолақ, Қарақыстақ ауылында тұрады. Ерте темір дәуіріндегі обалар. Өлкеміздің оңтүстік шығыс жағында ерте темір дәуірінен қалған обалар тізбегі орналасқан. Бұл обалар Жетітөбе деген атпен белгілі. Дегенмен бұл обалар өлкеміздің тарихының тереңде жатқанын білеміз. Бұл біздің өлкеміздің мәдени мұраларының бірі болып саналады. Туған жерім, тарихым, тұнықталам, барша жұрт қасиетіңді ұлықтаған. Басқа жердің бөктері мен таулары дәл сенің самалыңдай жылтпаған.